Өңірдегі аптап ыстық рекордтық деңгейге жетті. Салдарынан өрт қаупы өршіп, суға кеткендер сан артуда. Төтенше жағдайлар департаменті мамандары осы кезеңде аса қажеттілік болмаса, ұзақ сапарлардан кейінгі қалуға кеңес береді. Облыста жазатайым оқиғалар саны өршіп тұр. Жақында ғана Абай ауданындағы өрт салдарынан бірнеше адам көз жұмды. Ал суға шомылу маусымы басталғалы бері қайғылы оқиғалар дерегі тіпті жиеледі. Сандарға көз жүгіртсек, осы уақыт аралығында облыста 6 адам суға кеткен. Бұл туралы Азаматтық қорғаныс басқармасының бастығы Руслан Орынбеков мәлімдеді. Өзіміздің облысқа келетін болсақ, өзіміздің облыста осы суға шомылу маусымы басталғалы бері осы бүгінгі таңға дейін 6 адам суға кетіп отыр. Оның ішінде бір жас өспірім. Бұл қайғылы оқиғалардың барлығы негізінен өз күштерін дұрыс бағалай алмауынан және де жабдықталмаған немесе рұқсат етілмеген жерлерде шомылу салдарынан болып отыр. Сонымен қатар ең негізгі себептердің бірі бұл демалыс кезінде су айдындарында шомылу кезінде алкогольдік ішімдік ішіп алып суға шомылу салдарынан болып отыр. Өрт қауіпті кезеңі 5 сәуірден басталды. Бүгінгі таңда 30 орман өртеніп тіркелген. Өңірде 272 адамнан тұратын 46 мобильді топ құрылған. Оның құрамына Азаматтық қорғаныс, жергілікті полиция қызметі, орман мекемелері және жергілікті атқарушы органдар кіреді. Орманды дала аймақтарының маңындағы демалыс орындарында 804 рейдтік шара өткізілген. По результатам проведенных рейдов. Жүргізілген рейдтердің нәтижелері бойынша және өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзған үшін 52 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Әкімшілік құқық бұзушылықтың 413 тармағына сәйкес 28 азаматқа ескертулер жасалды. Ал 24 азаматқа құқық бұзушылық бойынша айыппұл салынды. 15 азаматқа ескерту берілді. Жағажайларға күн сайын 100-ге жуық азаматтар келіп демалады. Құтқарушылар болса азаматтарға жеке қауіпсіздікке мұқият болуды және балаларды бақылауда ұстауды сұрайды. Қарақат Жақсылық қызы, Алтай ақпарат.